Bugün Askar Наймантаевтин керемет бастамасы мен барлык казакстандыктар кешки саат 8'ден Атамекен аны тыңдайтын болду. Я, керемет. Ол бизге рух береди, биз бирге экенибизди билдиреди. Бул хабар тездетип барча калалар мен ауыл аймактарга да жетти. Ягъни тыңдап да басып кетти. Көремиз бе? Mandayamdan sıyıp ötken samaldı, tazağımdan alakan av depler. Kayda versen atameken, kökeyende jata deken, günümüzü rüyasına kıyma yanay bata deken. Жасыл жайлау түпті күлім, күлім, күлім. Осындай қиын кезде өздерінің жұмыстары екі есе қиындаса да оған төтеп беріп жұмыс істеп келе жатқан ақ қалатты абзал жандар мен ұстаздарға қиын қыстау қилы заманда не болмаған байтақ даланда тарихтағы талай боранда мың жанып мың өшкен. Жамут пен суға түспедік, бақыт үшін бәрін істедік. Бірлігіміз бойға күш беріп, сан санақты кешкенбіз. Көрдегіміз қалам білгеміз, құламаған еміз бүлді.